Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағын бастаймыз. Қол ұстасып бәріміз жылылықты сезейік, шуақ шашқан күндей боп күлімсіреп жүрейік. Балалар, бізде бүгінгі сабақтағы ережеміз тәртіпті болу, ұйымшылдық, әділ бағалаймыз бір-бірімізді, тыңдау және басқа балаларға көмек көрсету. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты 4 санына көбейту және бөлу кестесін құрастыру. Олай болса, балалар, сабағымызды бастайық. Алдарыңдағы беріліп отырған суреттерге мұқият қарайық. Кіріспе тапсырма ыстық орындық әдісі. Бұл жерде дескриптор 2 және 3 сандарының көбейту және бөлу кестесін қайталайды. Өз жауаптарының дұрыстығын дәлелдейді. 4 санының көбейту және бөлу кестесін толықтыру. Дескриптор 2 және 3 бөлікте неше бірлік барын анықтайды. Екінші, 4-тің көбейту кестесін құрады. Мұқият қарайық, балалар. Ал енді, балалар, сергіту сәті. Армысың досым, кел маған қосыл. Алақанға салып алақан, шеңберге тұрайық. Жер шарындай айналып, әлемге жарық шашайық. Қолымызды көтеріп, күннен нұрын алайық. Ортамызда күн нұры, құшаққа оны алайық. Келесі тапсырмамыз есепті шығару. Бұл жерде 3-ші есеп бойынша дескриптор есеп шығару ережені еске түсіреді, есепті шығарады. Балалар, есеп шығару барысында мұқият болайық. Жұмбақ сан әдісі. Бұнда дескриптор сиядағының орнына сан қоймай, бірден салыстырады. Өз жауаптарының дұрыстығын дәлелдейді. Келесі үйге тапсырма 37-ші беттегі номері 4-ші есеп. Кері байланыс, балалар. Мен білдім, мен есіме сақтадым, мен үйрендім, мен таңғалдым, мен қайталадым. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.